Hayırlı gün, kıymetli studentler. Benim açığım Mirif Muhtar Orunbasarlı. Bayış Üniversitesi Kazak Tili Edebiyat Kafedrası'nın dosentimin, filologiya kandidatı. Bugün bizim basta mesele, негіз пәнімізді атауы психолингвистика деп аталады. Психолингвистика бұл тіл біліміндегі соңғы кездері дамыған жаңа салалардың бірі болып табылады. Бүгінгі бірінші дәрісіміздің тақырыбы психолингвистикалық жалпы тілдесім әрекеті туралы. Психолингвистика қандай ғылым, оның қандай салалары бар, қандай ғылым салаларымен байланысады, негізгі объектісі қандай деген мәселелер бойынша айтамыз. Жалпы бүгінгі жоспарды көріп отырсыңыздар, осы психолингвистика деген пән қандай ғылым болып табылады. Оның басты объектісі қандай, және қандай психолингвистикалық анықтамалар, психолингвистиканың пайда болу себептері көрсетіледі. Енді біз мынау жалпы осы психолингвистика пәніне кіріспестен бұрын, бұл жалпы осы қандай салалармен байланысады деген ұғымды айтуымызға болады. Мысалға мынау әрине қоғамдық ғылымдардың ішіндегі бұл өте ерекше дамыған мынау тіл білімі деген саланы сіздер жақсы білесіңіздер. Осыған дейін біз бірінші курсымызда айттық, жалпы тіл білімін қоғамдық ғылымдардың қатарына жатады, және көптеген қоғамдық ғылымдар салаларымен байланысып отырады. Себебі әрине тіл бұл қоғамның жеке дара бөлек дамуы мүмкін емес. Яғни қоғам бар жерде тіл бар. Тіл яғни бұл әрине оның даму деңгейі қандай болады деген ол әрине екінші үлкен бір мәселе. Осы тіл білімінің жаңа саласы болып табылатын психолингвистика деген ғылым, философия деген ғылыммен, психология деген ғылыммен, лингвистика деген ғылыммен, логика, ойлау жүйесі, медицина, семиотика деген таңба туралы ілім, және социология деген ғылыммен байланысты, социопсихология деген бар. Міне осындай ғылым салаларымен тығыз байланыста өрбіп, дамып отырады. Кейбір сұрақтарда бірге шешуге осы көмегін тигізіп отырады. Жалпы психология деген ғылым, психолингвистика бұл мынау психология мен лингвистиканың аралығындағы пайда болған ғылымның саласы. Бұның басты процесі де, объектісі де бұл адамның сөйлеу процесі кезіндегі оның айтылатын ойы, және осы сөйлеу процесі кезінде оның мазмұны, және осы коммуникатив рөлі, сөздің ойға қатысы деген мәселелерді қарастырып отырады. Әрине психолингвистика бұл күні кеше ғана пайда болған жоқ. Жалпы бізде нақты атауы болмаса да, осы термин болмаса да, осыған дейін біздің тіл білімінде сөйлеу үрдісі қарастырылды. Оның мазмұны, коммуникативтік рөлі, яғни сөздің ойға қатысы қарастырылып келді. Мысалға жай ғана қарапайым тілмен біз сөйлеу үрдісін алып қарайық. Мысалға ата мен немеренің арасындағы сөйлеу процесі, мысалға атаның немереге ертегі айтуын, ол ертегінің мазмұны, және осы екі адамның арасындағы, ата мен немеренің арасындағы коммуникативтік қарым қатынас, осы ертегі аясында қойылатын сұрақтар, ол яғни пайда болатын ойлар, осы мысалы ертегінің айналасында. Мәселен кейін бұның барлығын ата немересіне түсіндіріп отырып, оның жаңағы санасында осы ертегіге қатысты ақпараттың қалыптасуына бірден бір ықпал етеді. Яғни ой пайда болады. Шындығында мысалға біз анау ұшқыш кілем деген ертегіні тыңдап өстік, иә, айшылы қалыс жерлерден жылдам хабар алғызды. Анау оның барлығы мысалға адамның арман қиялының пайда болуына бірден бір әсер етіп отырады осы ертегілердің өзі. Яғни осы психолингвистика деп айтқанның өзі сол сөйлеу үрдісі кезіндегі айтылатын ақпараттар, олардың мазмұны, сосын адамдардың арасына қарым қатынасы, міне бұның барлығы коммуникация деген процесс. Айналып келгенде сол әр адамның болашақ тұлғаның санасының, таным психологиясының қалыптасуына бірден бір ықпал етіп отырады.
Енді осы ғылым қалай қашан пайда болды деген әңгімені айтуымыз керек. Жалпы психолингвистика айтып отыр жаңағы ғылым ретінде мынау арнайы Стейнталь деген ғалымның 1820 жылдары туып 1890 жылдар арасында өмір сүрген жалпы осы бағыттың негізін салған неміс ғалымы ол психологиясындағы мына тілді жеке адам психологиясын алып қарастырады да және оның этнос психологиясының көрінісі деп қарастырды. Оның пікірінше тіл білімі жеке адамның психологиясынан емес халық психологиясына сүйенуі қажет дейді. Әрине бұл Штейнталға дейін де біздің тұрау жыраулар поэзиясын алып қарайтын болсақ бұл мәселе алдағы шанақ бізге айтылған оны мойындауымыз керек. Жалпы мынау ұлттық психология деген ұлттық дүниетаным деген мәселе осы психолингвистиканың ең бірінші басты объектісі болып табылады. Себебіне егер біз мынау біздің ауыз әдебиетіміздегі айтылатын мынау бесік жырынан бастап тонау жоқтауға дейін алып қарайтын болсақ бір ұлттың тұтас психологиясы деп түсінуге болады. Оның дамуы, өмірге келуі, дамуы, қалыптасуы, тұлға есебінде қалыптасуы және өмірден озуы. Бұның барлығында да біздің тонау ата бабаларымыз әр қайсысына да ат қойып, айдар тағып, бесік жерде отқан, бесік жерінен бастап жоқтауға дейін кезеңде отқан өзінің барлығын өзінің ұлттық құндылықтары айқындалған, ерекшеленген және оның барлығы жазба хатқа түспесе де біздің ауыздан ауызға жетіп отырған ауыз әдебиетінің нақты көрінісінің бірі осы этнос психологиясында ұлттық психология екендігін ескеруіміз керек. Енді осы кейіннен Потебня Штейнталдың пікірлерін, Потебня мен Поул еңбектеріндегі осы бағыт сөз, сөйлем, грамматикалық категория, сондай ақ лексикалық мағыналардың түрлерін түсінуде көрініс тауып отырды. Шындығында не? Ол сөз, сөйлем, айналып келгенде грамматикалық категория бұның барлығы бірге отырып, біртұтас кешен құрайды. Соның арқасында мынау түсінік пайда болады. Енді осы белгілі лингвистер Бадуан мен Куртене және Сесюрдің еңбектерінде де осы сөйлеу әрекетінің сипатына басты назар аударылып отырған. Сөйлеу әрекеті деп отырғанымыз айттық жаңа адамдардың арасындағы қарым қатынас. Мысалға Америка ғалымдар Оскут пен Сипсик психолингвистика жаңа мағына енгізеді. Ойлаудың сөзге, сөздің ойға таласыз алмасуы сөйлеу дамуының процесі деп түсіндірді. Шындығында әрине сөз болмаса, ойлау процесі болмаса бұл танымда пайда болмайды. Яғни осы сөздің ойлаудың нәтижесінде адам санасында таным процесі қалыптасады. Соның арқасында барады да міне мынау психолингвистика деген ғылымға қарай алып келеді. Бұл адамдардың арасындағы қарым қатынас таным деген нәрсемен ерекшеленіп отырады. Енді жалпы осы біз қаншалықты психолингвистикалық еңбектерді қарасақ та бұл айналып бергенде жаңа біздің ұлттық құндылықтарымызды дәріптейтін үлкен-үлкен жыраулар поэзиясы бар, дастандар, жырлар, ертегілер, бұның барлығында да әр ұлттың өзіндік психологиясы жатыр. Енді мынау сөйлеудің игерудің шарттары деген мәселе бар мысалға. Хомский деген ғалымның мысалға сөйлеудің игерудің шарттары деп отқанымыз не болады? Бұл үйрету теориясы, ақпаратты қабылдау және оны зерделеу, яғни когнитивті көзқарас. Оны зерделеу теориясы Пиажеттің психолингвистиканың дамуына үлкен үлес қосты деп айтылады. Шындығында алынған ақпаратты қалыптастырып, зерделеп, оның таным теориясына әсер ететінін білуге тиістіміз. Енді осы бағытта еңбектерді негізінен үш бағытта қарастырылады. Бірінші, бөгде тілді меңгеру, сөздің пайда болу процестері, оны түсіну, қарым, қатынас, ара қатысы жаңа айтып отырғанымыз. Енді мынау бұл салада кеңес ғалымдары профессор Леонтьевтің еңбектерінде ерекше орын алды. Қазақстандық психолингвистикалық зерттеулер
20-ci ғасырдың 60-шы жылдарына бастап қолға алынды. Бұл жерде Мәжит Мұқалұлы Мұхановтың, Залевскаяның, Максим Михайлович Копыленконың және Мусниктің еңбектерін атап өткеніміз жөн. Және де осы психолингвистикаға байланысты мәселелер мынау ойлау мен қарым-қатынас атты бүкілодақ симпозиумда Алматыда 1973 жылы. Және Целиноград бұрынғы қазіргі мынау бұрынғы Целиноград қаласында 1976 жылы сөз бен ойдың механизмдері атты ғылыми конференцияда Ақмолаға қазіргі Қазақстанның психолингвистикалары жаңа айтып отқан Қайырбаева, Құрманбаев, Мұханов, Баймешева секілді ғалымдар осы қос тілдік деген мәселе оны меңгеру, түсіну және іштей сөйлеу деген мәселелер жайында толыққанды қарастырған. Психолингвистика ғылымында бұрынғы необихавиористік және дескриптік лингвистикалық көзқарастардың тоғысынан келер үш мәселеге назар аударылды. Қолғандай мәселелер. Бірінші, жеке сөйлеу түрлерінің қалыптасу тетігі, нақты психологиялық, үйлесімдік грамматикалық тұрғыдан өзгерту формальды моделі, және сөйлеуді құраудағы грамматикалық тұрғыдан өзгертудің ойлаудың құрылымның танымның логиканың желісімен байланысы. Психолингвистиканың негізгі үш бағыты осы қазіргі кездің өзінде мына инженерлік психология дейміз, нейропсихология және патопсихология және шет тілдерін оқыту міндеттерімен ұшасып отырғаны айқын. Енді осы 1960-70 жылдардағы мана қайтып өткен необихавиористік ілім, дескриптік лингвистика бұл көзқарастардың осы әртүрлі тоғысынан келуі жеке сөйлеу түрлердің қалыптасу тетігі психологиялық үйлесімділік грамматикалық тұрғыдан өзгертудің формальды модель секілді желімен тікелей байланысты. Міне біз бүгін осы дәрісімізде сіздерге шағын ғана ақпаратты бере отырып жалпы психолингвистика деген ғылымның қандай салалары бар, немен айналысады деген зерттеу туралы ақпарат бердік. Рахмет.